Жамбылдық фермер тың әдіспен мал бағып жұртты таңдандырып жүр. Ол төрт түлігін дронмен бағады. Қойларын құс ұшар биіктіктен бақылап қашықтан қадағалайды. Мұндай тың тәсілдің арқасында мал басының жоғалуы азайып, еңбек өнімділігі артқан. Толығырақ Мерей Байет баяндайды. Гауһарбек Шонтаевтың жасы 60-тан асқан, екінші топ мүгедегі болса да шаруа жетістігін жетік меңгерген. Егінде егеді, ал түлікті бағу әдісі тіпті керемет. Талайды таңғалдырған 5 баланың әкесі ұсақ малды дронмен түгендейді. Жылқыларды бақылайсың, қаяққа кетіп барадыр. Оның үстіне мен оларға чип салдырып қойған. Қай жерде жүргенін үйден көріп отырамын да, сол жаққа тіке мынаны направить етем. Тіке сол жерге барады үстінен. Қасында қандай адам кетіп барадыр, машина кетіп барадыр, бәрін көріп отырасың. Фермер қанатты көмекшіні қой бағу құрал ретінде екі қойшының ісін атқарады дейді. Соның есебінен оларға айлық ретінде беретін 150 мың теңгесін үнемдеген. Гауһарбек Шонтаев осылайша 10 шақырым жерден 150-ге жуық малын бақылайды. Түлігін сырттан қарап отырғалы олар бөтеннің егістігіне түсуді қойған. Тіпті мал төлдеген уақытта қалың шеңгел арасында қалып қойған малды оңай табамын дейді. Ұры қарадан сақтануға да септігі көп көрінеді. Түнде де көрінеді. Мысалға егісті қарауылдайтын болсаң мал бар ма үстінен шырамыз. Сонан кейін жақындап қалса түсіріп, үріктіп түсіріп алатыны бар. Видео түсіріп алатыны бар, фотоаппараты да бар. Бұл как вертолет сияқты болып тұр ғой, дәл төбесінен түсіреді. Бірнеше малшының міндетін атқаратын аппараттың арқасында жұмысым жеңілдеді деген шаруа енді мал басын көбейтуді көздеп отыр. Мерей Байет, Нұрлыбек Ержанұлы, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан.